Ақтауда сарбаз әскери бөлімшеден жұмбақ жағдайда жоғалып кетті. Бағлан Әділбеков 2 аптадан кейін үйіне қайту керек болған деп хабарлады КТК арнасы. Әскери бөлім командирінің айтуынша, маусым айында әскери қызметі аяқталатын жауынгердің ешкіммен қақ-соғы жоқ болған. Үйіне қайтуға 2 апта қалғанда әскерден кетіп қалуда түсініксіз. 18 жастағы Бағлан Әділбеков қызметтестерімен бірге көшедегі кезекшілігі аяқталған соң жұмбақ жағдайда жоғалып кеткен. Әскери бөлімдегілер сарбаздың қайда барғаны туралы болжам да жоқ деп отыр. Себебі ол бұған дейін ешқандай арыз шағым айтпаған. Сарбазды іздестіріп жатқанымызға 2 күн болды. Осыған байланысты қызметтік тергеу тағайындалды. Бұл жағдай жоғары тұрған қолбасшылықтың бақылауында. Аталған оқиғаға қатысты тұлғалар тәртіптік жазаға тартылады деді 66-56 әскери бөлімінің командирі Марат Рахпанов. Қазір Ақтөбеден Бағлан Әділбеков туралы туыстары келіп, ұлдары іздеу жұмыстарына көмектесті.